Қазақстанның үшінші жаңғыруы жаһандық бәсекеге қабілеттілік. Депутаттар халыққа елбасы жолдауындағы жаңа реформаларды таныстыруды жалғастыруда. Бүгін мәжіліс депутаттары Алматы локомотив депосының ұжымымен кездесу өткізіп, әлеуметтік мәселелер мен кадр мәселесін талқылады. Өйткені осы жылдан бастап барлық азамат топтарына кәсіптік техникалық білім тегін болмақ. Именно вот в этом направлении президент дал. Елбасымыз осы бағытта, яғни қызметкерлердің кәсібилігін көтеру мәселесіне ерекше көңіл бөліп отыр. Бұл сала ұялатын мамандық емес. Сондықтан қара жұмыс сұранысқа ие, және кәсіби сауаттылықты талап етеді.